Еліміздің амандығы, халықтың бірлігі мен бекемдігі әрбір азаматтың денсаулығының тікелей байланысты. Айтпай келген індеттің құрбаны болған барша азаматтарды еске алу үшін 13-ші шілдені ұлттық аза тұту күні деп жариялануы өте орынды деп білеміз. Біз бүгін мылтықсыз майданда шейіт кеткен еліміздің барша азаматтарын еске аламыз. Айналада бас аман, бауыры бүтін жан қалмағандай, бұл індеттің салмағын бәрімізде өткір сезіндік. Халқымыз айтады, тас түскен жеріне ауыр. Халықтың талай тағдыр тезінен өткенін жақсы білеміз. Иншалла, бұл індеттен де жеңеміз, аман есен өтеміз. Осы арпалыстың алдыңғы шебінде жүрген абзал жанды дәрігерлерімізге күш қуат берсін, сабырлық берсін дегім келеді. Індеттің құрбаны болған азаматтар әруағы разы, рухы шат болсын. Оларға тірлер бізден терең тағзым. Жандары жәннатта, имандары саламат болсын. Ағайын туғандарының ауыр қайғысына шын көңілден ортақтасып, көңіл айтамыз. Ем алып жатқан, сырқаттанған барша халық сауығып, қатарға тезірек қосылсын, індеттен тез құтылайық. Амандықта, саулықта жүздесуге жазсын.